Өңірімізде тәуелсіздік ұрпақтары сыйлығының лауреаттары анықталды. Бұл облысымыздың кәсіби, ғылыми және шығармашылық қызметіне, спортқа белсене қатысқан жастарға берілетін мәртебелі марапат толығырақ алдағы бейне материалда. Ертіс баян өнері талантты білімді жастарға толы. Жерлестеріміз түрлі деңгейдегі шараларда бой көрсетіп, өнер намысын қорғап жүр. Осы жастарды қолдау мақсатында тәуелсіздік ұрпақтары сыйлығы беріледі. 10 номинация қамтылған. Олардың қатарында медицина, білім және ғылым, кәсіпкерлік, мәдениет, волонтерлік қызмет және спорт саласы бар. 17 жастағы Руслан Измайлов бұл марапатқа қол жеткізді. Оның батут гимнастикасындағы жетістіктері бұл жүлдеге жол ашқан. Чемпион Казахстана среди молодежи проводился за 2020. Жастар арасындағы Қазақстан чемпионаты 2020 үшінші жылы өтті. Онда мен әртүрлі жарыстарда командалық батутта секіруде және командалық мини рамппен секіруде бірінші, үшінші және екінші орындарға ие болдым. Сондай-ақ ересектер арасындағы Қазақстан чемпионаттары мен Қазақстан кубоктарына қатысып жүлдегер атандым. Ал жыл соңында Англияда мини батуттан әлем чемпионаты өтті. Онда екінші орын иелендім. Жас спортшы аталмыш сыйлықтың иегері атанатына сенімді болған. Жеңімпаз атанғаныма өте қуаныштымын. Өзіме сенімді болдым. Әрі мұндай сыйлықтар одан әрі жігерлендіре түседі. Бірқатар жастар ауыл шаруашылығы қызметкері, қоғамдық қызмет, спорт, медицина, өндіріс қызметкері, кәсіпкерлік, волонтерлік, мәдениет номинацияларына ие болды. Айта кетейік, жалпы жүлде қоры 10 миллион теңгені құрады. Қымбат Садық, Анастасия Ерш, Әділхан Муталяпов, Ертіс ақпарат.